Елбасы тапсырмасына орай еліміздің кедендік бақылау комитеті қызметкерлері де аттестация тапсырып жатыр. Жалпы 909 қызметкер сынақ тапсырады. Осыған дейін аумақтық кедендік бақылау органдарының 28 басшы қызметкері сынақ тапсырып, түрлі деңгейдегі 10 басшы өтпей қалды. Ал тағы 10 қызметкер аттестация тапсыра алмады. 4 адам өз лауазымына сәйкес емес екені анықталып, басқа қызметкерге ауыстыруға ұсыныс жасалды. Ал тағы 4 қызметкер жұмыстан шығарылды. Жалпы осыған дейін кедендік бақылау комитетінде түрлі деңгейдегі 176 басшы қызметкер сынақ тапсырған.